Зерттеулер институты ақпараттық-талдау жұмысы бөлімі басшысының орынбасары Алмаз Арзықұловты шақырдық. Алмаз Арзықұлы, қайырлы таң. Сіз шешімдерін жалпы қалай қабылдауымыз керек? Жұртқа үміт, үкіметке, әкімдерге тапсырмая, сосын негізінен әлеуметтік мәселелерге басымдық берілген секілді, солай ма? Осы туралы айтыңызшы. Қайырлы таң. Биыл құрылғаны 20 жыл толатын Нұр Отан партиясының съезінде елбасы әлеуметтік мәселелерге арналған 10 жылдық 2030 жылға дейінгі бағдарламаны жария етті. Құжаттың жалпы қазіргі замандағы, қазіргі жағдайда, әлемдік жағдайда халықтың мемлекеттің бәсекелігі, бұл оның халықтың ішіндегі адами капиталына тікелей байланысты. Соған байланысты бағдарламадағы бағытталған негізгі мәселелердің бірі бұл бірінші кезекте жағдайы төмен отбасылардың табысын арттыру, оларға көмек көрсету. Екіншіден жаңағы кірісі төмен отбасыларға арналған баспана мәселесін шешу, олардың білімі және денсаулығы мәселесі. Үшіншіден жалпы аймақтардың даму сияқты мәселелерді көтерді. Бұл жерде негізгі жалпы кешегі съездің негізгі мәселесі бұл әлеуметтік аз қамтылған, кірісі төмен халқымыздың халықтың ішіндегі халықты қолдау мәселесі болды деп айтуға болады. Өйткені бірінші мәселе жаңағы осы жылдың шілде айынан бастап белгілі бір халықтың бөлігіне көмек көрсету, олардың табыстарын жоғалту мәселесі көтерілді. Түсінікті. Кімге қаша не қосылады? Жұрт осы жағын білгісі келеді, ара-жікті ажыратып айтуды қалайды. Демек, 21 мыңның шамасы, көп балалы отбасыларға, әрбір балаға қоя, осы туралы айтыңызшы. Елбасының тапсырмасы бойынша Нұр Отан партиясының бағдарламасы сәйкес және өкіметке берілген тапсырмада айтылды. Осы жылдың 1 шілдесінен бастап белгілі бір санаттарға жәрдемақы берілу мәселесі. Бірінші кезекте бұл жаңағы кірісі төмен бюджеттік саладағы жұмысшылардың еңбек ақысын 30%-ға көтеру. Екіншіден көп балалы аналарға берілетін жәрдемақыны көтеру. Бұнда айтылды, әр балаға берілетін жәрдемақы 21 мың теңгенің айнасы болды. Дәл айтар болсақ, 20.700 теңге болу қажет деді. Бұл төменгі күнкөріс мөлшерінің 70%-ын қамтуы тиіс болды. Осы уақытқа дейін елімізде мысалы атаулы жәрдемақыны 111 мыңдай адам алып келген болса, осыдан кейін оның саны бірнеше есе өседі. Мысалы, тек қана сол жердегі балалардың санының өзі 550 мың адамды қамтиды, баланы қамтиды. Бұл осы 1 шілдеден бастап енгізілетін мәселе. Өйткені елбасының тапсырмасында айтылды, халық өзгерісті болашақта емес, жағдайының жақсарғанын бүгінгі күнде сезіну керек деп. Соған байланысты алысқа, келесі жылға емес, осы жылдың екінші жарты жылдан бастап ол көмек беріле бастайды деген тапсырма берілді. Түсінікті. Келесі сұрақ болсын. Әзірше ешкім анығына қанығып отырған жоқ жеді. Жалпы осы көп балалы отбасыларға кімдердің жататында? 4 және 4-тен көп баласы барлар ма, әлде 5 баладан былай қарай ма? Осы туралы айтыңызшы. Жалпы біздің қазіргі таңда Қазақстанда 4 баласы 340 мыңнан астам адам бар. Бұл көп балалы деп есептелінеді. Көп жерде шатастырып жатады, жаңағы 5 бала бұл алтын белгі алатын адамдардың саны, ал 4 бала деген бұл Қазақстанда көп балалы деп есептелінеді. Сондықтан да осы критерий бойынша есептеу қажет деп ойлаймын. Жарайды, түсінікті. Алмаз мырза, уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Бір жаңалықтарымызды жалғастырайық.